Мен бала күнімде естуші едім. Біздің қазақ сартты көрсе күлуші еді. Өй, енең дұрайын кең қолтық шөлдіреген тәжік. Арқадан үй төбесіне салам деп қам сартқан, бұтадан қорыққан. Көз көргенде әкә, өкә десіп, шығып кетсе қызым боқтасқан сарт сұрт деген осы деп. Ноғайды көрсе, оны да боқтап күлуші еді. Өй, түйеден қорыққан ноғай атқа мінсе, шаршап жаяу жүрсе, демін алады. Ноғай дегенше, ноқай десеңші. Түккі ыңғайы келмейтұғын солдат ноғай, қашқын ноғай, бәкәлшік ноғай деп. Орысқа да күлуші еді. Ауылды көрсе шапқан жаман сасырбас орыс деп. Орыс ойына келгенін қылады деген. Не айтса соған нанады, ұзын құлақты тауып бер депті деп. Сонда мен ойлаушы ем. Ей, Құдай-ай, бізден басқа халықтың бәрі антұрған жаман келеді екен. Ең тәуір халық біз екенбіз деп, әлгі айтылмыш сөздерді бір үлкен қызық көріп, қуанып, күлуші едім. Енді қарап тұрсам, сарттың екпеген егіні жоқ, саудагерінің жүрмеген жері жоқ, қылмаған шеберлігі жоқ. Өзіменен өзі әуре болып, бірімен бірі ешбір шаһари жауласпайды. Орысқа қарамай тұрғанда қазақтың өлісінің ақиреттігін, тірісінің киімін сол жеткізіп тұрды. Әке балаға қимайтұғын малыңды кірелеп, сол айдап кетіп тұрды ғой. Орысқа қараған соң да орыстың өнерлерін бізден олар көп үйреніп кетті. Үлкен байлар да, үлкен молдалар да ептілік, қырмызылық, сыпайылық бәрі де соларда. Ал егер ноғайға қарасам, солдаттыққа да шыдайды, кедейлікке де шыдайды, қазаға да шыдайды. Молда, медресе сақтап, дін күтуге де шыдайды. Еңбек қылып мал табудың да жөнін солар біледі. Салтанат та, әсем де соларда. Оның малдарына құзғын тамағымыз үшін біріміз жалшы, біріміз қош алушымыз. Біздің ең байымызда сәнім жақшы, аяғың білән пішіратырға қойған идан түгіл, шық сасы қазақ деп үйінен құп шығарады. Оның бәрі бірін-бірі қуып, қор болмай, шаруа қуып, өнер тауып, мал тауып, зор болғандық әсері. Орысқа айтар сөзді жоқ, біз құлы, күңі қадарында жоқпыз. Бағанағы мақтан, бағанағы қуанған, күлген сөздеріміз қайда?